Тағда қайырлы таң, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір студиямызда Сән Әлемі Айдарының тұрақты жүргізушісі, дизайнер Дәмиля Жұмабек. Дәмиля, студиямызға қош келдіңіз. Дәмиля, бүгінде киім кию стилінің түр-түрі бар. Мен осы стилдердің ішіндегі предапарте стилінің ерекшелігі қандай? Енді стилдердің түр-түріне тоқталсақ, ең біріншіден ол көп неше факторларға бөлінеді, бөлімдерге. Соның ішінде предапарте, авангард, тағы да жаңағы рок киімдер неше түрлі әртүрлі стилдерге бөлінеді. Соның ішінде алғанда предапарте стилі ол өзіміздің күнделікті өмірге киіп жүрген жүріс-тұрысымызға, күнделікті киетін өзіміздің киімді предапарте деп айтады. Мысалы жаңағы джинсы, шалбарлар, өзіміз күнделікті киетін. Джинсы мен футболка предапарте. Иә, футболка, сонымен қатар кәдімгі жейде дейміз ғой, орысша рубашка, жейделер, қарапайым туника сияқты көйлектер, андай ешқандай жылтыр несі жоқ, қарапайым күнделікті киетін бір түсті киімдерді предапарте деп айтамын. Мен шетелден келген адамдардың арасында отқан сияқтымын. А бұл атау қай елден келген? Бұл атау енді баяғыдан біздің ең жаңадан Сән Әлемі Милан, Парижде ашылса, сол Европадан ашылған стилдің бір түрі. Ал тойға киіп баратын киімді предапартеге жатқызбаймыз ба? Қазір енді арманаға, мысалы, қазір заманауи киімдер өте көп, тойға да күнделікті предапарте стилінде киюге болады, оған арнайы әшеке қойса, ол кешкі сән жерлерге. Осы жылы енді көбінесе әр жылда әр дизайнер өзінің үлесін қосып атады Сән Әлемінде. Бірақ осы жылы көбінесе жаңа военный киімдер дейміз ғой, әскери киімдер, камуфляж, жаңағы пилот деп жатамыз ғой, сондай киімдер өте сәнге жақсы айналды. Себебі ол өзінің түсі жаңа қоңырлау, жасыл, охра дейді орысша айтқанда, күнделікті өмірде кір көтерімді маталардың бірі. Дәмиля, қазіргі уақытта мен жаңа интернет желісінен көруім бойынша Голливуд жұлдыздары екі сөмке ұстауды сәнге айналдырған. Осыған қалай қарайсыз? Екі сөмке ұстау. Ол енді менің ойымша өте жақсы бір тренд дейді орысша айтқанда, сәнге айналған әдіс түрі. Сөмкені өзін жеке алсақ, ол күнделікті өзіміздің қолданатын ең ірі аксессуарлардың бірі. Оның екеуі болған көп емес пе? Ыңғайсыз болып кетпей ме? Екеуі болғаны, Гүлназ, бұл жерде сән-сәнімен, бірақ та кейбір кезде қыздар кішкентай сөмке ұстасақ, клатч деп жатамыз, ілінетін бауы бар. Кей кезде мысалы бір жерге баратын болсақ, аяқ киіміміз, жаңа біреуге подарка алсақ, подаркамыз сыймай жатады ғой, туфлиіміз. Сондықтан сол мына кішкене сөмкеге үйлестіріп, екінші дорба деп айтамыз ғой, бұрын апаларымыз ұстаған сол дорба стилінде, бірақ жаңаша матада істелген кең сөмке, оны былай қолға ұстап жүруге болады. Негізінде бұны жеңгелерін естімесін, ағаларын әрден миын аштатын, мен сөмкем біреу ақ деп, маған неге екінші біреу есін деп. Жарайды, мінекей осындай толық мағлұмат, Сән Әлемінен толық мағлұмат бергенің үшін мың алғыс. Ал біз болатын болсақ, бағдарламамызды әрімен қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар.